Саламатсыздар ма балалар? Әдебиеттегі оқу пәні 56-шы сабақ. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы шынықсын денеміз. Бұл сабақта өлеңді түсініп оқисыңдар, өлеңге сүйеніп тапсырмада кеткен қателерді табасыңдар, түзетесіңдер. Өлең мен суреттің ұқсастығын айтасыңдар, әңгімелеп бересіңдер. Ал балалар, бірінші тапсырма жұмбақтардың шешуін тап. Табаныма байладым, қос таяқпен айдадым. Ол не? Шаңғы, зулап түсіп төменге, шықпас менсіз төбеге. Шана, табанға тақтым, жалпан қақтым, зырлап бақтым. Коньки. Ескен Елубай. Бесін, бесіннің аузы бірін. Тоңғақты таныйды, беті қолын қариды. Аяз, отқа жанбас, суға батпас. Мұз. Екінші тапсырма өлеңді дұрыс түсініп оқы. Шынықсын денеміз. Жүріңдер, балалар, сырғанақ тебеміз. Құрыспай, құрыштай, шынықсын денеміз. Таяққа бау тағып, шаңғыны майлап ал. Биялай, малақай, бәрінде сайлап ал. Жақсылап байқашы, аяғың тоңбайма. Жел үріп, қар кіріп, қонышыңа толмайма. Желменен жарысып сырғанақ тебеміз. Құрыспай, құрыштай, шынықсын денеміз. Бердібек Соқпақбаев. Үшінші тапсырма өлең жолдарын қайталап оқы, қандай қателерді байқатын түзетіп жаз. Жақсылап байқашы, үтір, аяғың тоңбайма? Сұрақ белгі. Жел үріп үтір, қар кіріп үтір, қонышыңа толмайма? Сұрақ белгі. Құрыспай, үтір, құрыштай, шынықсын денеміз. Нүкте. Төртінші тапсырма сөйлемдерде жіберілген қатені тап. Шаңғы қысқы спорт ойыны. Шаңғыны қарлы тауда тебеді. Сурет пен өлеңнің ұқсастықтарын әңгімелеп айт. Қыс мезгілі қалың қар жау. Балалар тауға шаңғы тебуге шықты. Шаңғы тебу үшін шаңғы етіктері, шаңғы таяқтары, биялай, малақай қажет. Шаңғы тебу денені шынықтырады, денсаулыққа пайдалы. Алтыншы тапсырма қыстық заттарды таңдап, оған сәйкес ойын түрі туралы әңгімелеңдер. Шанада сырғанау үшін шана, комбинезон, қолғап, бас киім керек. Конькиде сырғанау үшін арнайы қалың күрте, коньки, қолғап, бас киім керек. Ал балалар, осымен сабағымыз аяқталды. Алдағы сабақтарымызды жіберіп алмас үшін арнамызға тіркеліп, лайк басуды ұмытпа.